Жекешелендіру бағдарламасы Астанадағы қаржы орталығын дамытумен қатар жүзеге асады. Бұл туралы халықаралық валюта қоры өңірлік конференциясының қорытындысына арналған баспасөз мәслихатында премьер-министр Кәрім Мәсімов мәлімдеді. Оның айтуынша, жаңғырту жоспарына сәйкес жекешелендірудің ауқымды жобасы қолға алынады. Естеріңізге сала кетейік, халықаралық валюта қорының өңірлік конференциясы жұмысына Орталық Азия, Кавказ, Ресей, Беларусь елдерінің өкілдері және халықаралық валюта қорының басқарушы директоры Кристин Лагард қатысты. Единственная возможность для Казахстана. Біз дүниежүзілік банк, Еуропалық қайта құру және даму банкі, Азия даму банкі сияқты халықаралық қаржы институттарымен жұмыс істейміз. Бұл бізде қорды болашақта қалай пайдалану керектігі жайындағы нақты көзқарас болу үшін жасалуда. Самұрық қазына қорына қатысты айтар болсам, жаңғырту жоспарына сәйкес жекешелендірудің ауқымды бағдарламасы болжануда. Және біз мұны Астанадағы халықаралық қаржы орталығын дамытумен, экспо өткізумен қатар жасайтын боламыз. Implementing reforms is always. Қазақстан экономикалық қолайсыз кезеңдерге резерв дайындай білді. Осындай қиын кезде Қазақстан кешенді шараларды қолға алды. Атап айтсақ, ақша несие саясаты. Жалпы біз қаржы несие саясатын жалғастыру бағытындағы Қазақстанның ресми органдары пайдаланған іс-қимылдарды қолдаймыз.